сәлеметсіздер ме құрметті білімгерлер бүгінгі дәрісімізде қарастыратын тақырыбымыз дене шынықтыру спорт менеджментнің қағидаттары қарастыратын сұрақтарымыз дене шынықтыру спорттың басқару түсінігі және мәні ә, принциптері екінші сұрағымыз басқару принциптерін сипаттау үшінші сұрағымыз дене шынықтыру мен спортты басқару қағидаттарын қалыптастыру критерийлары Әнді жоспарлау яғни жасалынған жоспарларға сәйкес қызметкерді тиімді еңбек етуге белсенді арттыруға жасалған жүйелер қызметі менеджмент объектісі мақсатты бағыттау үшін жасалған жағдайлар жасау қызметі бақ жа, бақылау яғни менеджмент объектісінің процесс ағымын бақылаудан тұратын берілген бағдарламалардың бақылау параметрлерінің көлемін салыстыру олардың бағдарламадан ауытқуын орнын уақытын мақсаты міндетін белгілейтін қызмет координация менеджмент процесінің үзіліссіз өз, тоқтаусыз қамтамасыз етілу бойынша ұйымның келесілген жетістіктері бір бірінің арасында рационалды көмектер белгілеу қызметі менеджменттің қызметі үм, бір бірімен тығыз байланысты басқару механизмі анықтайтын тұтас процесс дене тәрбиесі спорттағы менеджментті нақты қызметі еңбекті басқару бөлімін динамикалық дамытуының қорытындысы болып табылады дене тәрбиесі мәдениеті және спортты басқарудың нақты қызметі нақты анықталған объектілер жаңағы басқару мазмұны бойынша анықталады және сипатталады дене тәрбиесі мәдениеті және спорттың құрамын топтастыру мен ғылыми талдаудың қорытындысы бойынша мынандай құрамдарын анықтайды яғни тұрғындардың арасында дене шынықтыру спорттық жұмыстарын ұйымдастыру кәсіби екіншіден кәсіби спорт дамыту спорт түрлеріне білікті мамандар дайындау үшіншіден спорттық резерв дайындау төртінші спорттық көрсетілімдер спорттық сайыстар өткізу одан кейін спортты дамыту және дене шынықтыру әдістемелік Қылыми әдістемелік бағдарламаларды қамтамасыз ету спорттық тауарлар өндірісін ұйымдастыру халықаралық спортты байланыстыру жүзеге асыру Мақты қызметтер мен басылымдықтарын құрамы дене тәрбие спорт ұйымдарының өзіне тән ерекшеліктерімен анықталады енді стратегиялық менеджмент сыртқы ортаның өзгеруін есепке ала отырып дене тәрбиесі мен спорттық ұйымның ұзақ мерзімді мақсатын жүзеге асыру үшін ә, басқару қызметін анықтайды стратегиялық менеджмент жоспарлау секілді негізі қызмет атқаратынына қарамастан нақты жоспарлау мен белгілі бір іс әрекет жасауда маңызды рөл атқармайды ол нақты жағдайда дене шынықтыру спорттық ұйымының жұмысына әм, жұмысынан тұрады осыған орай стратегиялық менеджмент дене шынықтыру спорттық үйімінің жұмысы болып есептеледі назарларыңызға рахмет